Арзан баға сапалы өнім. Бүгін тұрақтандыру қорын қалыптастыру жөндегі комиссия көкөніс сақтау қоймасындағы қысқа азықтың сапасын тексерді. Құрайлыдағы қорымдар жергілікті халықтың меншігіне өтті, бірақ жерлеу рәсімдерін ұйымдастыруға олардың құзыры жоқ. Қала әкімі 5-6 жылдан бері шешімін таппай келе жатқан мәселеге соңғы нүкте қоймақшы. Улы газ бен уланудың екі фактісі орын алды. Оның ішінде 4 адам зардап шекті. Өңірде өрт оқиғалары азаймай тұр. Биылдыққа 4 ақтөбелік тілсіз жаудың құрбаны болды, 9-ы дене жарақаттарын алған. Армыстар эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Кеше облыстың 5 тұрғынынан коронавирус анықталды. Олардың екеуінің клиникалық симптомдары бар. Үшеу симптомсыз ауру наурыз айынан бері өңірде квеймен ауырған 3330 адам тіркелді. 3239 науқас жазылып шықты. Қазіргі таңда үй карантиніне 233 адам алынып, оларға медициналық бақылау жүргізілуде. Бүгін тұрақтандыру қорын қалыптастыру жөніндегі комиссия көкөніс сақтау қоймасындағы қысқы азықтың сапасын тексерді. Мамандардың айтуынша қорға салынған көкөніс келесі жазға дейін молынан жетуі керек. Биыл жеткізілген өнім былтырғымен салыстырғанда 2 есе көп. Өңірлік тұрақтандыру қорына жаңа өнім түсті. Ақтөбелік шаруалар қорға 3600 тоннадан астам көкөніс жеткізген. Бұл көкөністер табыс коммуналды базарында, шағын базарлар мен әлеуметтік дүкендерде сатылады. Қазіргі уақытта 2339 тонна картоп, 535 тонна пияз, 419 тонна қырыққабат, сосын 319 тонна пияз, пияз салынып жатыр. Қазіргі уақытта осы жерде Ақтөбе облысының кәсіпкер басқармасы, сосын Ақтөбе облысының ауыл шаруашылық бөлімінен адамдар осы комиссия мүшелері осыраға келіп, сосын лаборатория сертификациясын жасалып жатыр. Қазіргі уақытта көкөністің сапасы тексеріліп жатыр. Көкөністерді сақтайтын қойма голландиялық құрылғылармен жабдықталған. Барлық талаптарға сай. Әкелінген өнімдер бұл жерде сәуір айына дейін сақталады. Көкөністердің басым бөлігі СХФ прикордны жауапкершілігі сектеулі серіктестігінің өнімі. Сонда яқы жергілікті шаруалар картоптың Гала, Санта, Анна Пачайым секілді сұрыптарын өсірген. Бұл тағы Болат, ЛТД және Еламан 2014 қожалықтары қорға 200 тоннадан картоп тапсырған. Қазіргі уақытта жергілікті райондар әкімшіліктерімен жұмыс жасалынып жатыр. То есть өздерінің, олар заявка жіберет, каждый районның потребности бойынша біз тұрақтандыру қорынан өздеріне осы тұрақтандыру қорының бағасынымен жібереміз. Қазіргі уақытта бұл картоп бағасы 67 теңгеден, 40 қабат 67 теңгеден, пияз 62 теңгеден, және сәбіз 67 теңгеден. Қазір қалада көкөністерді қолжетімді бағаға табыс коммуналдық базарынан, сондай қаланың әр бөлігінде орналасқан халық сауда дүкендерінен сатып алуға болады. Смотрим на наличие болезней. И нету ни парши, мы видим, да, нету ни пятен, ни гнили нету. Комиссия мүшесінде картоп пен көкөністерді қарап шықтық. Картопында үш көкөнісінде сапалары жақсы. Кесіп қарадық, ішінде барлығы таза. Енді сапасын қарап шыққаннан кейін маусым аралық кезеңде интервенция жасалып, дүкендерге шығарылады сатылымға. 10-15% нарықтық бағасынан төмен. Тұрақтандыру қорындағы көкөністердің бәрі жергілікті өнімдер. Ал қойманы өнімге толтыру үшін бюджеттен 240 миллион теңге бөлінген. Әлия Мырзағалиқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қазан айында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасы өткен айлармен салыстырғанда өскен. Оның ішінде негізгі өсімді жұмыртқа, қант, күнбағыс майы және көкөністерден картоп, қызанақ сонымен қоса кондитерлік өнімдер құрайды. Десе де, бағаның төмендеуінде де өткен аймен салыстырғанда айырмашылықтар бар.
Областық статистика департаментының мәліметінше, 42 аймен салыстырғанда қазан айында әлеметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының орташа бағасы бір қатар өскен. Оның ішінде жұмыртқа 24,3%, қант 17,4%, күнбағыс майы 3,8%, шай өнімдері 3,5%-ға шарықтады. Сонымен қатар алкогольді өнімдермен балық және кондитерлік тағамдарға бағаның өсімі байқалады. Жеміс-жидек және көкөністің кейтірі тауық сирағы керісінше арзандаған. Бағаның төмендеуі тағы жемістерден алмұртқа 9,9%-ға, алмаларға 6,8%-ға, жүзімдерге 6,3%-ға. Көкөністерден бағаның төмендеуі тәтті бұрышқа 7,2%-ға, пиязға 5,5%-ға, сәбізге 4%, қиларға 3,9%-ға, күрішке 2,3%-ға. Тауықтың сирақ етіне 1,4%-ға төмендегені байқалды осы айда. Қатаң карантин уақытында тұрғындардың басым бөлігі кірісінен қағылда тұрмыстарын әлі түзей алмай жатыр. Осыны ескеріп, жергілікті билік азық-түлік қымбатшылығын болдырмау керек деп, жауапты мекемелерге тапсырма беруінің кемі жоқ. Соған қарамастан дүкендердегі баға жиі құбылады. Азық-түліктің бәрі өсіп жатыр ғой қазір. Оның майың бар, сұйық май бәрі өсіп жатыр. Халықта енді жұмыс жоқ, карантин дейді бір жағынан қысып жатыр. Ет өнімдері қымбаттады, көкөністер қымбат, өте қатты қымбаттап кетті көкөністер. Бар айырмашылықтар. Сосын сүт өнімдері қымбаттады, вот соны айта аламын. Все-таки хлеб сейчас 100 теңге стоит. Әрине, мысалы, қазір нанның бағасы 100 теңге, бұрын 75-65 теңгеге алатын біз. Мен 25 мың теңге зейнетақы аламын. Оның 20 мың теңгесін пәтерге, 3 мың теңгесі коммуналдық төлемге кетеді. Қалған ақшама қайдан ет сатып аламын. Қыркүйек айында сауда министрі Бақыт Сұлтанов елде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік түрлеріне баға тұрақталатынын және жыл соңына дейін өсім 6%-дан аспайтынын мәлімдеген. Ташолпан Зайнуллина, Сергей Калашников, Тәулік. Құрайлы ауылындағы қорымдар жергілікті халықтың қарамағына өтеді. Бірақ оның нақты қожайыны кім болады? Ауылдықтар мұсылман және христиан молаларына ие болғанмен оларды күтіп ұстайтын қаржы жоқ. Бірнеше жыл дауға айналған дәл осы мәселені шешу үшін ауыл ақсақалдары қала әкімін кездесуге шақырыпты. Қала басшысы кездесуде тұрғындардың өзге де мәселелері бойынша сұрақтарына жауап берді. Тақырыпты Құрайлы ауылына барып қайтқан тілші тарқатады. Құрайлы тұрғындарының сұрауымен қалабасы Асхат Шахаров бүгін осы ауылға келді. Кездесу барысында елді мекендегі қорымдар мәселесі кезекті рет көлденеңнен шықты. Құрайлықтардың бейіттерді бөлісе алмай жүргеніне ұзақ уақыт болды. Бұған дейін ауыл территориясында орналасқан қорымды бір мекеме өз меншігіне алған. Сол уақытта құрайлықтар қайтыс болған адамдарды кірпішті елді мекендегі қорымға жерлеп жүрді. Кладбищені біз айтам бірлестік құрдық біздер. Юристтен өткізді, қолымызда отыр, мұсылмандыкі және славяндардыкі бөлек-бөлек қолымызда отыр. Бірақ соған енді қалай айтады, сендер басқан, біз айтам, біз қалай басқарамыз, қолымызда акті болмаса. Екіншіден, біздерге бірлестікке бермесең, қоғамдық бірлестікке, онда өздерің алыңдар, онда қаланың ЖКХ қаратыңдар да ақшасын төлеңдер, бюджетте солай қаралған заңда. Соңғы 4-5 жылда қорымдардың мәселесі шешіле бастады. Дауға айналған зираттардың жер актісі ауыл ақсақалдары құрған қоғамдық бірлестіктің иелігіне өтті. Заң жүзінде құжат рәсімделді. Екінші мәселе әлі даулы күйінде қалып қойды. Қорымдарды қарауын алған қоғамдық бірлестік арнайы қызметтер көрсете алмайды. Ол үшін бірлестік қорында ақша болуы керек. Бұл мәселені шешу үшін қоғамдық бірлестік заңды тұлға болып табылуы керек. Сол үшін арнайы мамандар тексеру жүргізіп, жақын күндері нақты жауап беретін болады. Тұрғындар арасында да белсенді адамдар арнайы осы мәселені шешетін топтың құрамын алынатын болады. Бірлесіп бір мәмілеге келеміз деп ойлаймын. Құрайлы халқының саны ресми деректер бойынша 6000-нан асады, бірақ ауыл дәрігері Бағила Бекбосенова тұрғындар саны 8000-ға жетіп қалды дейді. Сол 8000 адамға бір ғана дәрігер қызмет көрсетеді екен. Зейнетке шыққанына 5 жыл болса да, Бағила Бекбосенованың орнына басқа дәрігер табылмаған. Соңғы кездері карантинге байланысты ол жұмыс ауқымы 2 есе көбейіп кеткенін айтады. Енді жер бермейді, үй бермейді, қойсаңда мәселен шешсе, может, келер дәрігерлер. Сол жөнде бір врач келем дейді, бірақ ол жер бермесе мен келмеймін, маған үй керек, жер керек дейді. Сондай проблема. Әкім не дейді оған?
Әкім қаншыма бір врачымыз болды, жер берсе қалам деп үш жыл жұмыс істеді, жер бермегесін кетіп қалды. Мысалы, соған бергенде қиындық болмас еді, туындамас еді. Мен пенсиядан 5 жылдан бер. Со 5 жылдан бер. Мен де уже былай қарағанда возрастым, мен де демалғым келеді. Ауылдағы жалғыз дәрігер балаларды да ересектерді де бір өзі қарайды. Өздігінен жүріп тұра алмай төсек тартып жатқандардың үйлеріне шақыртуға да өзі барады. Айлығы көңілден шықса да, жас мамандар бұл жерге баспана болмағасын келуден бас тартыпты. Дәрігер келу керек, маман келу керек, маманға жағдай жасалу керек. Маманға жағдай жасалу үшін оған осы жаққа жұмысқа алыну керек. Ол қазір келіп атқан ешкім жоқ. Келіп атқан адам болатын болса, біз жағдай жасауға дайынбыз. Үкіметтен үй сұраймыз, жер телімін бұрын бір болған болды, бір осы жерде дәрігер болды, ол кісіге үй сұрады. Сосын үйді алып беріп, мына бұрынғы акиматтың бір жақ басын береміз дегенде, ол кісі одан өз бас тартты да жер беріңдер деді. Оған жерді алып бердік кезектен тыс. Енді білмейміз біз, қалай болғанда да бұл жерге маман келу керек. Или болмаса осы ауылдың баласы оқып барып, қайтадан осы жерге келіп, қызмет жасау керек деген сияқты. Оған бір күнде дәрігер әкеліп менің жерге қоя қоямын деп айта алмаймын. Ауыл мен қала арасына қатынап тұрған қоғамдық көліктер ескіріп кеткен, жолдың сиқы да сын көтермейді. Ауыл көшелері шұрық тесік, қоқыс жинайтын мекеме де өз жұмысын шала орындайды. Балалар қашықтан оқып, қарық қылып жатқан жоқ. Интернет желісі бірде бар, бірде жоқ. Құрайлы ауылы тұрғындарының айтар арызы көп. Қала әкімінің жоспардан тыс жиналыс өткізіп, ауылдықтармен бетпе-бет кездесуіне де осындай қордаланған мәселелер себеп болды. Раушан Сисебаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Бүгін үкімет отырысында жылыту маусымы кезінде ел бойынша өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері қаралды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен жиында елдің төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин баяндама жасады. Жыл басынан бері 200 мыңнан аса өрт қауіпсіздігін бұзу дерегі анықталған. Министр атап өткендей, әкімшіліктердің қаражаты мен демеушілік көмектердің есебінен қауіпті газ концентратын жоятын 11 мыңнан астам датчик орнату жоспарланған. Мыңға жуық белгі бергіш құрал Ақтөбеде қойылады. Толығырақ Жұлдыз Мерханова тарқатады. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары күз қыс мезгілінде мүмкіндігінше қауіпсіздік ережелерін сақтауды ескертеді. Мамандар өрттің негізгі себебі тұрғындардың салғырттығы мен немқұрайлығында екендігін айтады. Өйткені өңірде адамдардың абайсыздығынан 657 өрт тіркелсе, балалардың отпен ойнауы салдарынан 32 өрт шыққан. Құрамтау, Мәртөк, Қарғалы, Ойыл, Шалқар аудандарында дала өрттері жиі тіркеліпті. Жыл басынан бері Ақтөбе қаласының аумағында 323 өрт оқиғасы тіркелді. Өрт салдарынан 4 адам қаза тапты және 9 адам түрлі дәрежеде жарақат алды. Барлығы өрт салдарынан Ақтөбе қаласының аумағында 6 миллионға астам теңгеден астам шығын келтірілді. Улы газ мен уланудың 2 фактісі орын алды. Оның ішінде 4 адам зардап шекті. Бұның себебі ең біріншіден пешті пайдалану ережелерін бұзу. Сонымен қатар өрттің алдын алу мақсатында мамандар үй-үйді аралап, ақтөбеліктерге түсіндіру жұмыстарын жүргізген. Тұрмысы төмен үйлерге түтін, ыстан және газ иісінен сақтандыратын автономды датчиктер орнатылып жатыр. 500-ден астам белгі бергіш құрылғы орнатылып, 100 үйдің мұржасы тазартылған. Адамдардың қаза болуы мен жарақаттың алдын алу бойынша ауқымды профилактикалық жұмыстар жасалып жатыр. Негізгі назар халықтың әлеуметтік осал топтарының отбасыларына бағытталған. Ағымда жылы 1 қазанына дейін әлеуметтік қорғау, білім беру және денсаулық сақтау органдарының өкілдерімен оларды 100% аралау қамтамасыз етілді. Өңірде өткен жылмен салыстырғанда өрттің саны 30%-ға азайған. Көбіне өрт жеке сектордан шығады, яғни жалпы өрт оқиғаларының 54%-ын құрайды. Биылдыққа 4 ақтөбелік тілсіз жаудың құрбаны болды. 9-ы дене жарақаттарын алған. Жұлдыз Мерханова, Сергей Калашников, Тәулік. Қазір от шағып отырған үйге 1 тонна көмір түсіртіп алудың өзіне 15-20 мың теңге ақша қажет. Қала іргесінде де қатты отынмен жылытылатын үйлер аз емес. Әсіресе бау-бақша ұжымдары саяжай массивтерінде шетіп артылады. Біздің түсіру тобымыз қысқа қамданып жатқан осындай бір-екі үйдің есігін қағып көрді.
Қылышын сүйретіп, қыс келетін кез алыс емес. Қала тұрғындардың жылыту маусымына дайындығы 42 айында басталған. Газ бен от жағатын үйлер тексеріліп, сақтық шараларда ескертілген. Қазір қала маңындағы саяжайларда тығыз орналасқан халықтың басым бөлігі табиғи газ кіргізіп алған. Солардың бірі Әнес Кутеев. Зейнет жасына дейін дәрігер болып қызмет еткен ауған соғысының ардагері. Абрикос бау-бақша ұжымында тұрып жатқанына 10 жыл болған. Ауласында бау-бақша егетін зейнеткер 5-6 жыл бұрын 1 миллион теңге несие алып газ кіргізген. Қала тұрғыны көгілдір отын болмаған кезде 2 жыл ағаш жағып қыстаған. Смотря қай жерден тартасыңыз. Мен мысалы тарттым, ана основной трассаны, ана жақтан осы арадан есептегенде 150-200 метр жерден тарттым деді. Оның бәрін өзім сатып алдым, трубы, бәрін сосын жалдап, жаңағы сварщиктерді, бәрін жұмысшылардың бәрін жалдап осы арадан тарттым. Ну, мен точно қанша кеткенін мен білмеймін. Мына үйге кіргізуі бар, жаңағы установка котла, бәрін соң. Мен есімде 1 миллион кредит алғанымды білемін. Қалада от жағып, көмірмен жылынып отырғандар әлі жетерлік. Ондай тұрғындарды көмірмен қамтамасыз ету жоспарлы түрде жүзеге асып келеді. Қатты отын Ақтөбеге Екібастұз, Қаражал, Майкөбек, Шұбаркөл көмір алаптарынан жеткізіледі. Алдағы жылыту маусымына облыс бойынша халыққа қажеттілігі үшін көмірдің көлемі 35420 тонны құрап отыр. Бүгінгі күнге 261 вагон немесе 18300 тонна көмір, яғни жалпы көлемнің 52% жеткізілді. Темір жол тупиктерінде 1629 тонна көмір отыны бар. Сату бағасы тоннасына 15600 бен 17000 теңгенің арасын құрап отыр. Сонымен қатар қазіргі таңда 6 вагон немесе 420 тонна көмір жол үстінде. Темір жол тупиктеріне келу уақыты осы қараша айының 6-сы. Бүгінгі таңда халық арасында дүрлікпе жағдай туындаған жоқ, көмір отыны бірқалыпты сатылуда. Айта кетейік, отын облыс бойынша 12 теміржол станциялары арқылы сатылады. Көмір бағасы тоннасына қалада 15600 теңге, мәртөкте 16500, аудандарда 17000 теңгені құрайды. Бұған сатып алынған көмірді үйге дейін жеткізіп беру ақысы кірмейді. Әлия Мырзағалиқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Халықаралық қоғамдастықтың күш-жігерін терроризмге, адамзатты жек көрушілік идеологиясы мен әрекетіне қарсы тиімді біріктіру керек. Бұл туралы Твиттерде Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев жазды, деп хабарлайды Қазақпарат. Венадағы жан түршігерлік терактіні ешқандай ақтап алуға болмайды. Австрия үкіметі мен халқының қайғысына ортақпын. Халықаралық қоғамдастықтың күш-жігерін терроризмге, адамзатты жек көрушілік идеологиясы мен әрекетіне қарсы тиімді біріктіру керек, деді мемлекет басшысы. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Кеше қауіпті індетті жұқтырудың 449 жағдайы тіркелді, оның 226-сы Шығыс Қазақстан облысынан. Осылайша Қазақстанда наурыз айынан бері ковидке барлығы 113309 адам шалдыққан, 106000-нан астамы жазылған. Наурыз айынан бері кемінде 1857 адам қайтыс болды. Ал коронавирус пневмониясымен ауырғандар саны 38000-нан асты. 402 қазақстандық дерттің осы түрінен көз жұмды. Қазақстанның бірқатар облыстарында шектеу шаралары күшейді. Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Павлодар өңірлеріне кіріп шығу үшін жолаушылар қол ПТР-тест нәтижесі болуы тиіс. Кеше премьер-министр Асқар Маминнің төрағалығымен ел аумағында коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның селекторлық отырысы өтті, деп хабарлайды Қазақпарат. Індет тарауының өсу қарқыны қазір 0,4%-ды, репродуктивтілік көрсеткіші 1,4%-ті құрап отыр. Инфекциялық төсек орындары 22%-ға, реанимациялық орындар 18%-ға толған. Бір ай ішінде сырқаттанушылық деңгейінің ең жоғары өсімі Шығыс Қазақстан, Ақмола, Қостанай, Батыс Қазақстан, Павлодар облыстарында байқалады. Үкімет басшысы бизнес субъектілерімен халықтың шектеу шараларымен карантин режимін сақтауын бақылау жөніндегі мониторингтік топтар қызметінің тиімділігін арттыруды тапсырды. Қазақстанда тұруға ықтияр хаты бар шетелдіктер, олардың отбасы мүшелері. Қазақстандықтардың отбасы мүшелері болып табылатын шетелдіктер мемлекеттік шекараны 3 айда 1 реттен артық кесіп өте алмайды. Бұған дейін 1 айда 1 рет кіріп шығуға болатын. Визасыз режим бойынша 57 елдің азаматтары үшін визасыз режимді тоқтата тұру 2021 жылғы 1 мамырға дейін ұзартылады.
Қарулы экстремистердің Кабул университетінің студенттер қалашығына жасаған шабуылынан кемінде 22 адам қаза болды. Шабуылды Ислам мемлекет экстремистік тобы мойындалды. Ауғанстан ішкі істер министрлігінің баспасөз хатшысы Тарик Арианның айтуынша, шабуылдаушы 3 адам қауіпсіздік күштермен атып өлтірілген. Кеше қалашықта өтеді деп жоспарланған Иран кітаптар жәрмеңкесінің ашылуына үкіметтен жоғары лауазымды шенеуніктер келуі тиіс болған. Шабуыл шенеуніктер келетін кезде басталды. Бірнеше сағаттан кейін телеграм арнасында хабарлама тараткан Ислам мемлекеті ланкестік ұйымы шабуылдың басты нысанасы университет түлектері, яғни болашақ судьялар мен тергеушілер болған хабарлады. Ланкестер Ауғанстандағы білім мекемелеріне жиі шабуыл ұйымдастырады. Өткен айда Кабулдағы білім орталығына шабуыл жасалып, 24 адам қаза болды. Кеше кешке Венада бірнеше аумақта атыс болып, кемінде 2 адам қаза болды, 15 адам жарақаттанды. Австрия канцлері Себастьян Курц оқиғаны террористік шабуыл деп атады. Арнайы күштер бір күдіктіні атып өлтірген. Полиция қауіпсіздік күштерінің операциясы жүріп жатқан кезде жұртты қоғамдық орындарға бармауға және қоғамдық көлікке отырмауға шақырды. Күдіктілердің шабуыл жасауының себебі анықталып жатыр. Әзірге олар жайлы ақпарат жоқ. Түркиядағы жер сілкінісі кезінде қаза тапқандар саны 95-ке жетті деп хабарлайды РИА Новости. Зілзала салдарынан қаза тапқандар саны күн сайын артып келе жатыр. Бұған дейін қаза тапқандар саны 92, ал зардап шеккендердің саны 994-ке жеткені белгілі болған. Жер сілкінісі кезінде 1385 авторшок болды. Еске салайық, 30 қазанда Түркияда 6.6 балдық жер сілкінісі болды. Эпицентрі Измир провинциясының Сеферихисар қаласы. Көптеген адам баспанасы қалған. Жер сілкінісі салдарынан Измирдегі 20-дан аса ғимарат зардап шеккен. Оқиға орнында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Араға 8 ай салып, Сауд Арабиясы билігі шетелдік мұсылмандарға омра жасауға мүмкіндік берді. Мұсылмандарға қажылыққа наурызда коронавирус тараған тұста шектеу қойылған. Ел билігінің шешіміне сай 1 қарашадан бастап күніне 20 мың адамға кіші қажылық жасауға мүмкіндік беріледі. Келушілерге Меккедегі қағбан айналуға да болады. Шетелдіктер Сауд Арабиясына келген соң 3 күн өзін оқшаулауы тиіс. Мұсылмандар кіші қажылықты жылдың кез келген уақытында жасай алады. Пандемия басталғалы Сауд Арабиясында 347282 адамнан коронавирус табылды. Болған хабарланды. 5402 адам қайтыс болды. Алматы облысында тау асуында көлік аударылды. 3 адам қайтыс болып, 3 жолаушы ауруханаға жеткізілді. Полиция ақпаратына сәйкес, Toyota Camry 30 көлігінің рөлінде 46 жастағы әйел болған. 2 жолаушы апат орнында, тағы бір адам ауруханада көз жұмды. Апат Алматы кеген жолының 25 шақырымында болды. Жүргізуші мен 2 жолаушы ауруханаға жеткізілді, деді облыстық полицияның баспасөз қызметі. Денсаулық сақтау басқармасы олардың біреуі амбулаторлық емдеуге жіберілгенін айтты. Зардап шеккен 4 жасар бала жабық ми жарақатын алған. Маңдай шеке сүйегі сынған, бас ми жарақаттанған. 38 жастағы адамды қатты жарақаттанды, деді облыстық денсаулық сақтау басқармасында. Дәрігерлер пациенттердің жағдайын тұрақты ауыр деп бағалап отыр, оларды Алматыға ауыстыруға дайындап жатыр. Алматы маңындағы Байсерке ауылында болған атыстың мән-жайы белгілі болды деп хабарлайды Тенгриньюс. Жанжал Палиана 1-б демалыс орнында болған. Куәгерлердің айтуынша, оқ атқандар мен кешен иесінің арасында жеке мәселелер болған. Жанжалды демалушылардың бірі видеоға түсірген. Ролик авторы оқ дауысын естігеннен кейін камера қосқанын айтты. Еске салайық, мұның алдында Алматы маңындағы Байсерке ауылында орналасқан демалыс орнының иесі мен қызметкерлері оқ жарақатын алғаны хабарланды. Полициядағылардың айтуынша, маска таққан 15-20 адам демалыс орнына келіп, сол жерде 40 жастағы мекеме иесімен жанжалдасып қалған. Содан соң олар оқ атқан. Артынша оқиға орнынан сұр және ақ түсті 2 Мерседес көлігімен қашып кеткен. Шағын жарнамалық үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Соңғы жылдары елде аутизмге шалдыққан балалар саны артты. 54 баланың біреуіне осы диагноз қойылады. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының 3 жылдығына орай кітап шарық көрді. Бүгін жинақ авторларымен кездесу өтті. Әлі де халыққа қызмет көрсету орталығына барасыз ба? Азаматтарға арналған үкіметтің egov.kz электрондық порталында бәрін жеңілдетуге болады. egov.kz бұл заңды және жеке тұлғалар үшін қажет етілген ондаған қызметтер. Өмірдің барлық саласында, онлайн режимінде, кез келген уақытта, кезексіз, ауыл шаруашылығы, азаматтық хал актілерін тіркеу, білім беру, спорт, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы, жер қатынастары, сәулет және қала құрылысы салаларында.
Тек сізге керек санатты, қажетті қызметті таңдап, қадамдық нұсқауларды орындаңыз. Ал егер сұрақтарыңыз болса, оқыту роликтерін қараңыз, виртуалды кеңес берушіні шақырыңыз. Немесе, біздің колл-центрге 14-14 номері бойынша тегін қоңырау шалыңыз. egov.kz Халыққа қызмет көрсету орталығы әрқашан қол астында. Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, Қысқорманға келіңіз. Зейнесат мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зейнесат мейрамханасына тапсырыс берді. Біз сіздерді күтеміз. Соңғы жылдары елде аутизм диагнозы қойылған балалар саны артты. Бұл туралы бүгін Асыл Мирас аутизм орталығында өткен басқосуда айтылды. Мамандардың пікірінше бұл ауру емес, баланың ерекше даму жағдайы. Бұл кемшіліктер уақытында ата-ана назарынан тыс қалмауы керек. Өткен жылы біздің орталықтарының мамандары скрининг жасады. Ақтөбе облысы бойынша аудандарға, ауылдарға барып. Жергілікті емханалармен бірге жұмыс істеген. Сол кезде 400 баладай 400 бала скринингтен өтті. Сол скринингтің нәтижелері бойынша әрбір төртінші балада аутизм спектрінің бұзылуы табылды. Біздің мамандар диагностикасы бойынша. Атап айтар болсақ, 2000 жылы аутизм 150 баланың біреуінен анықталатын болса, қазір 54 баланың біреуіне осы диагноз қойылады. Мәліметтерге сүйенсек, Қазақстанда 3820 балада аутизм спектрларының бұзылулары бар. Асыл Мирас аутизм орталығы қалада 2 жыл бұрын ашылған. Мұнда шаранадан бастап 15 жасқа дейінгі балалар ерте диагностикадан өтіп, әлеуметтік бейімделу бойынша барлық қызмет түрлерін алады. Осы уақыт ішінде орталықтан 500-ге жуық бала диагностикадан өтіп, олардың 327-сі бағдарламаға тіркелінген. 400-ге жуық бала скринингтен өтіп, олардың 64-інде дамудың орташа қаупі, ал 42 балада жоғары қауіп анықталған. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының 3 жылдығына орай «Жаңғырған сана жаңа серпін» атты кітап жинағы жарыққа шықты. Осыған орай бүгін Қазақстан халықтарының ассамблеясы ғимаратында кітап авторларымен кездесу өтті. Биыл сәуір айында рухани жаңғыру бағдарламасының іске қосылғанына 3 жыл болды. Соған арнап, біздің Ақтөбе облысында қандай тәжірибе жинақталды? Қандай жұмыстар істелді деп соны қорытындылайық деген ойменен біздер мынандай рухани жаңғыруға арналған кітап шығардық. Осы кітаптың ішінде Ақтөбе облысындағы жасалған жақсы тәжірибелі жұмыстардың барлығы көрсетілген. Мақсат осы тәуір тәжірибелерден жұрттар барлығын өздері алсын. Жинақ авторларының саны 40-қа жуық адамды құрайды. Кітап 300 дана болып басылған, қалалық аудандық кітапханаларға таратылады. Жауапты редакторы Еркін Құрманбектің айтуынша, жинақ құрастырудағы мақсат рухани жаңғыру бағдарлама аясындағы қоғамдық сананы жаңғырту жолында 3 жыл бойы атқарылған жұмыстарды саралау.